Сәлеметсіздер ме? Каналға қош келдіңіздер. Бүгін осындай керемет дәмді бауырсақ дайындаймыз. Жұмсақ биік боп көтерілетін, жесе ауызда еритін дәмі ерекше бауырсақ. Сіздер де жасап дайындап көріңіздер. Ол үшін осындай кесеге жылы суды құямыз, оның үстіне шекер саламыз, сосын аштығы саламыз. Енді осының аштығының көтерілуін күтеміз. Араластырып аламыз да бетін жауып қоямыз. Енді аштығы көтерілгенше басқа құрғақ ыдысымызға жылы сүтімізді, жұмыртқамызды саламыз. Оның үстіне еріп тұрған майымызды саламыз. Майонез саламыз. Дәмі ерекше дәмді болады бауырсақтың. Енді барлығын жақсылап араластырып аламыз. Видеоның соңына дейін көріңіздер. Ұнап жатса пікір жазыңыздар. Каналға міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Күнделікті жаңа рецепттер салып отырамын. Енді аштығымыз көтерілді. Сүттің үстіне құйып, бұны да жақсылап араластырып аламыз. Енді осының үстіне еленген ұнымызды салып, қамырымызды илейміз. Осы рецептпен дайындасаңыздар, бұл бауырсақтың дәмі ерекше дәмді болып шығады. Бастапқы кезде қасықпен араластырып аламыз да, кейін қолымызбен илейміз. Илеп болған қамырымызды осылай пістемаймен майлап аламыз да, әбден июін қандырып тұрып қамырды илейміз. Сонда бауырсақтарымыз піскен кезде биік боп, жұмсақ боп көтеріледі. Бауырсақ ашыды. Енді ашыған бауырсақты жайып аламыз. Бауырсақ жабысқан үстін столдың үстін майлап аламыз. 3 бөлікке бөліп алдық. 4 бөлікке бөлдік. Енді бір-бірлеп жаямыз. Қатты жұқа болып кетпеу керек, не болмаса қалың болып кетпеу керек. Міне осындай видеода көріп тұрғандай жұқалықта болу керек. Енді осы бауырсақты кез келген өзіңіздің қалаған формаңызда кесіп аласыз. Мен осындай жүгеріден босаған құтыда кесіп жатырмын. Кесіп болған бауырсақтардың бетін жауып қоямыз. Көтерілсін. Енді отқа майымызды қойып қыздырып аламыз.
сыйық өсімдік майының үстіне осындай аздаған тоң май салып араластырсаңыздар, бауырсақ дәмді болып піседі. Енді қызып тұрған майға бауырсақтарыңызды салып, екі бетін аудара отырып, қызартып пісіріп аламыз. Бауырсақтарымыз дайын болды. Ауызашыларға міндетті түрде пісіріп жеңіздер, ас болсын.